Білім беру саласы, таным, бөлімі, математика негіздері, тақырыбы, сиқырлы математика, ертегілер әлемі. Мақсаты, ертегі арқылы математикалық білім дағдыларын шындау. Бірден беске дейінгі сандарды тура және кері санау. Дидактикалық ойындар арқылы геометриялық пішіндер мен түстерді ажырата білуге үйретуді жалғастыру. Сәлеметсіңдер ме балалар? Барлығымыз шаттық шемберіне тұрайық. Біз балдырған, кен басқан, дос құшағын кен ашқан. Тілегіміз жақсылық, ашық болсын көк аспан. Балалар, біз өзіміз жақсы көріп, тыңдайтын ертегілерімізді еске түсірейікші. Қандай ертегілерді білеміз? Жақсы, шалқан, жеті лақ, қызыл телпек, үйшік, түлкі мен тырна, мақтағыз бен мысық, тағы басқа ертегілер. Олай болса, бүгінгі оқу іс-әрекетімізді бауырсақ ертегісі арқылы бастағым келіп отыр. Ертегіде бауырсақ ең бірінші қандай кейіпкермен кездеседі? Дұрыс, қоянмен кездеседі. Мен қоянмын, қоянмын, сәбіз жесем тоямын, қасқырдан қорқамын, бауырсақты жеп қоямын. Мен сендерге сұрақ қоямын, сендер жауабын тура тапсандар, бауырсақты жемеймін. Менің сұрағым, мен қандай көкөністі жақсы көремін? Дұрыс айтасындар. Сәбізді. Ал сәбіздің пішіні неге ұқсайды екен? Жақсы, үш бұрышқа ұқсайды. Онда сиқырлы сәбіздің тапсырмасын орындайық. Бірінші тапсырма. Қазір жылдың қай мезгілі? Дұрыс айтасындар, қыс мезгілі. Екінші тапсырма. Қыс айларын атандаршы. Жақсы. Желтоқсан, қаңтар, ақпан. Қоян, саған біздің балалардың жауаптары ұнады ма? Әрине ұнады. Мен сендерге ризамын. Сау болыңдар, балалар. Жарайды. Сендер қоянның тапсырмаларын жақсы орындадыңдар. Енді бауырсаққа орманда қаян кездеседі? Қасқыр. Дұрыс айтасындар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Мен сендерге қызықты тапсырмалар әкелдім. Егер соны орындасаңдар, мен бауырсақты жемеймін. Менің бірінші тапсырмам. Бірден беске дейін тура және кері санау керек. Қане, балалар, барлығымыз бірге санай. Бір, екі, үш, төрт, бес. Жақсы, енді кері санай. Бес, төрт, үш, екі, бір. Өте жақсы, балалар, жарайсындар. Енді екінші тапсырма. Цифрларды суреттермен сәйкестендір. Жақсы, сонымен. Бір, алма. Екі, балапан. Үш, саңырау құлақ. Төрт, көбелек. Және бес, гүл. Өте жақсы, балалар. Мен енді кетуім керек. Тапсырмаларды дұрыс орындадыңдар. Рахмет. Сендер сияқты дос тапқаныма қуанамын. Сау болыңдар, балалар. Балалар, қасқырдың да тапсырмаларын жақсы орындадыңдар. Ол да сендерге риза болып кетті. Енді бауырсаққа орманда тағы қандай аң кездесті? Аю. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Мен аюмын. Мен сендерге қызықты ойындар алып келдім. Келіндер бірге ойнайық. Ойнайық па, балалар?
Онда аюдың бірінші тапсырмасы қандай екен? Пішіндерді аттау керекпіз. Каннибалар барлығымыз пішіндерді аттаймыз. Дөңгелек, тік төрт бұрыш, үш бұрыш, сопақша және шаршы. Жақсы балалар, дұрыс атадыңдар. Енді екінші тапсырма. Қанеке балалар, не жетіспейді? Барлығымыз ойланып, атай, не жетіспейді екен? Жарайсындар. Әрине, емен ағашы және үйрек жетіспейді. Мен бауырсақты жей алмайтын болдым. Қой, кетейін. Сау болыңдар, балалар. Сау болайу. Ендеше, орманда бауырсаққа қандай аң кездескен? Балалар, мен сендерге қазір жұмбақ жасырамын. Сендер ойланып, жауабын тауып алыңдар. Өзі қу, өзі айла кер, жүрген жері айқай шу. Ол қандай аң? Дұрыс, түлкі. Сәлем, достар! Менің тапсырмаларымды орындауға дайынсыңдар ма? Олай болса, бірінші тапсырманы орындаңдар. Сергі тусатын жасаймыз. Көңіл күй жақсы болса, ұрша балақ. Көңіл күй жақсы болса, ұрша балақ, шапалақ. Көңіл күй жақсы болса, ұрша балақ. Үйқың келсе, екі қолды қосып жат. Үйқың келсе, екі қолды қосып жат. Үйқың келсе, екі қолды қосып жат, қосып жат. Үйқың келсе, екі қолды қосып жат. Екінші тапсырма. Екінші және төртінші суретті бояу керек. Сонымен қандай аңдарды бояймыз? Екінші ол қасқыр, ал төртінші сурет аю. Өте жақсы, жарайсындар. Түлкінің тапсырмаларын жақсы орындадық па? Балалар, мен сендерден көп нәрсе үйрендім. Сендер өте алғыр, тәртіпті, білімді балалар екенсіндер. Мен сендермен қоштасамын. Біз бауырсақ ертегісіндегі барлық аңдардың тапсырмаларын орындадық. Бізге қандай аңдар келді? Қоян, қасқыр, аю, және түлкі. Біз қандай тапсырмаларды орындадық? Олай болса, қонаққа кім келді? Бауырсақ келді, жақсы. Сендер мені ормандағы аңдардан құтқардыңдар. Мен сендерге ризамын, рахмет сендерге. Енді мен қайтайын. Сау болыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі көңіл күйлерің қалай? Бүгінгі оқу қызметі сендерге ұнады ма? Ендеше, балалар, сау болыңдар.